Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ернұр KZ. Бүгінгі видеода біз жақында келетін топ халяваларды айтатын боламын. Достар, видеоларымды жіберіп алмас үшін каналға тіркеліңіздер, қоңыраушаны басып қойыңыздар және де лайк басыңыздар. Ендеше біз кеттік. Ең алғашқы халява ол оружейный джек, келесі оружейный джекпот. Иә, дәл осы келесі оружейный джекпот ан 94 болады. Оны бізге точно қосады, ол нақты. Бізде қазір X78 тұр, ол ауысқан кезде дәл осы ан 94 келетін болады. Келесі халява: жақында үлкен обновление болады деп жатыр және сол обновленияда дәл осы гроза мен пистолетті небәрі 200 қызыл жетонға ауыстыруға бізге қосады дейді. Ол нақты мәлімет емес, қосса жақсы болатын еді, себебі кейбір адамдарда грозаға скин жоқ. Келесі халява: бізде X78 акула ма, сондай скин бар, шықты және де дәл осы спасты бізге бір халявадан беретін болады. Бұл спас енді былай жақсы секілді, енді шыққан соң көре жатармыз. Келесі халяваға кеттік. Келесі халява бізде бұл не деп түсінбей отқан боларсыздар. Бізге дәл осындай қан, ангел қанатымен бізге фон аватар халяваға қосады, қосып қалуы мүмкін, сондықтан бірге күтейік. Жаңа қару Томпсонға дәл осы екі скинді бізге қосады деп отыр. Қызылда эффект жоқ, ал фиолетовыйда просто топовый фиолетовый эффект тұр. Мен күтейік. Келесі халява бізде ол шай. Иә, дұрыс естідіңіздер, кәдімгі шай құйылған кружка. Бұл қазір Қытайда, Индонезияда қосылған бұл халява бізге де қосып қалуы мүмкін, білмеймін мен. Қосса, жақсы болады еді. Неге айырбастайтынын білмедім, әйтеуір осындай халява. Және де ең соңғы айтатын, ең соңғы халява ол бізде пополнение. Иә, келесі пополнение дәл осы болады. Бізге 500 кристаллға маска береді, ал 1000 кристаллға ана отырып шай ішетін эмоцияны береді деп ойлаймын. Қазір бізде пополненияда 1000 кристаллға жүрек жіберетін эмоция тұр. Келесіде бұл болып қалар. Бәріміз енді күтейік. Достар, сіздермен болған мен, Ернұр KZ. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.